Егер сізге туған анаңыз бен сүйікті күйеуіңіз бір уақытта опасыздық жасаса не істер едіңіз? Және мен бұл шындықты дәл өз үйлену тойымның ертеңіне білдім. Менің атым Айнұр, жасым 23-те. Әкем мені кішкентайымнан жалғыз өсірді. Анам бізді мен 5 жаста болғанда тастап байы еркекпен шетелге кетіп қалған дейтін. Мен ана махаббатын көрмей өстім. Бірақ 21 жасымда өмірімнің махаббаты Асқатты жолықтырдым. Асқат менен 10 жас үлкен, өте ауқатты, қамқор болатын. Ол маған қымбат сыйлықтар жасап, ертегідегідей өмір сыйлады. Тек бір қызығы, ол өзінің өткен өмірі туралы ешқашан тіс жармайтын. Мен оны қатты сүйгендіктен ештеңе сұрамадым. Жарты жыл бұрын біз дүркіретіп той жасадық. Тойға Асқат өз тарапынан ешқандай туысын шақырмады. Бәрі шетелде деді. Ал менің тарапымнан тек әкем мен жақын достарым болды. Той керемет өтті. Мен әлемдегі ең бақытты келіншек едім. Бірақ бақытым небәрі 24 сағатқа ғана созылды. Тойдың ертеңіне Асқат жұмыстармен сыртқа шығып кетті. Үйде жалғыз отырғанымда күйеуімнің үйде ұмытып кеткен ескі телефонына хабарламалар келе бастады. Экранда жаным деген жазу шықты. Жүрегім дір ете қалды. Ішім сезгендей телефонның құпия сөзін теріп көрдім. Оның туған күні еді. Ашылды. WhatsApp'ты ашқанда төбемнен жай түскендей болды. Ол жаным деп сақтаған әйел мен Асқаттың түскен суреттері өте көп еді. Олар бірге Дубайда, Парижде демалған. Соңғы хабарламада былай деп жазылыпты. Асқат, сен ол жас қызға шынымен үйлендің бе? Мені қашанғы жасырасың? Мен сенің тоқалың болып шаршадым. Бірақ мені есеңгіреткен бұл сөздер емес еді. Суреттегі әйелдің жүзі еді. Ол әйелдің оң жақ бетінде дәл менікіндей айнымайтын қалы бар еді. Мен дереу бөлмеме жүгіріп барып, әкем маған 5 жасымда көрсеткен туған анамның жалғыз ескі суретін алып шықтым. Бұл сол әйел еді. Асқаттың 5 жылдан бері бірге тұрып жатқан, ақшасын төлеп пәтер алып берген тоқалы мені тастап кеткен туған анам болып шықты. Менің басым айналып жер қозғалып кеткендей болды. Мен еш ойланбастан хабарламада жазылған мекенжай бойынша сол пәтерге бардым. Есікті қоңыраулаттым. Ескі үстіне жібек халат киген, жасы 45-тердегі әдемі әйел ашты. Ол мені көріп есінен танып қала жаздады. Оның көзінен бәрін түсіндім. Ол мені таныды. Дәл сол сәтте артынан бөлмеден шортимен Асқат шығып келді. Оның көзіндегі қорқынышты өмір бойы ұмытпаспын. Күйеуім менің анаммен бірге болған. Ал анам өзінің туған қызының кімге тұрмысқа шыққанын білмеген. Өйткені ол менің есейгендегі суретімді көрмеген. Ал Асқат мені жетім қыз деп таныстырған екен. Асқат менімен тек анама өш алу үшін немесе жастан үшін үйленгенін айтып ақталғысы келді. Мен ештеңе демедім. Саусағымда 2 жүзгін шешіп анамның аяғының астына лақтырдым да артыма қарамастан бұрылып кеттім.